Таяуда ірі жол көлік оқиғасы Желтоқсан көшесінде тіркелді. Оқиға таңғы уақытта 9:30 шамасында болған. Шетелдік көлікті әйел кісі басқарған, дейді видеоны түсірген автор. Дәл осы көліктің иесіне медициналық көмек қажет болыпты. Дәрігерлердің көлігінің алдыңғы бөлігі қатты соққыдан жарамсыз болып қалған. Қазір оқиғаның мән-жайын жол көлік оқиғасына шығу тобы анықтап жатыр. Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp желісіне видеоны қала тұрғыны жіберіп отыр. Күні кеше түнгі уақытта Қонаев гүлзарында кезекті жол көлік оқиғасы болды. Мұнда Мерседес автокөлігі жол жиегіне шығып кетіп, жолды бөліп тұрған қоршауды қиратқан. Оқиғаның қалай болғаны белгісіз, жүргізуші түсіндіруден бас тартты. Мемлекеттің мүлігіне шығын келгені бойынша оқиға басына тәртіп сақшылары келді. Енді келтірілген шығынды кім өтейтінін сот анықтайтын болады. Шымкент қаласы Жаңаталап елді мекеніндегі номер 81-ші мектепте оқушылардың басын қосып, үлкендер баяндама жасады. Мұнда Абай полиция бөлімінің ювеналды инспекторлары арнайы келіп, оқушыларға қолданыстағы заңдарды түсіндірді. Әкімшілік құқық бұзушылықтың кодексінде 442-ші бабы бар. 442-ші бабының бірінші бөлігінде кәмелет жасқа толмаған жас өспірім түнгі сағат 10-нан кейін ойын сауық мекемелерде болуға тыйым салынған. Ұсталынған кезде ата-анасына әкімшілік хаттама толтырылып, әкімшілік жазаға тартылады. Ол жерде айыппұл төлейді. Айыппұлдың мөлшері 6000 теңге. Енді жалпы ұсталынған жерде мекеменің хозяйыны дейді, ол кісілерге әкімшілік жазаға оларда тартылып, әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл төлейді 90 000 теңге. Соңғы 3 жылда жасөспірімдердің қатысуымен жасалған құқық бұзушылықтың өскені осында айтылды. Әлімжеттік көрсеткен уақытта кімге шағымдану керектігі түсіндірілді. Ал оқушылар көкейінде жүрген сұрақтары бойынша осы жиында жауап ала алды. Жалпы оқушылардың жиналысы болған, сол кезде біз өзіміздің мектепшілік, жалпы мектепшілік оқушылардың ережесімен таныстырғанбыз. Ол ереженің ішінде жалпы мектепке смартфон, бейне камералы, телефонды алып келмеу туралы және түнгі уақытта сағат 10-нан кейін, 11-ден кейін түнгі уақытта ата-анасыз немесе және заңды өкілдерінсіз жүруге болмайтындығын, жалпы осы құқық бұзушылық бойынша көптеген әңгімелер жүргізілді. Мұндай іс-шара барлық мектептерде өткізілу жоспарланып отыр. Оқушылармен ашық әңгіме жүргізу негізінде олардың ойын білуге мүмкіндік туады, дейді мамандар.